Ассалаумағалейкум, қадірменді телекөрермендер. Бүгінгі ұлт нақышы бағдарламасында біз қазақтың ұлттық тағамы және де ұмытыла бастаған ұлттық тағамы көмбе етті сіздерге қалай жасалатынын көрсетуге тырысамыз. Оны көрсететін міне менің қасымда тұрған осы дәмхананың бас аспазы Нұржан Көшербаев бауырымыз. Енді бұл көмбе ет деп жатырмыз ғой. Неліктен оны көмбе ет деген? Ет болғанда қандай ет? Ненің еті? Енді көмбе деп аталу себебі бұл шоққа жасалғандықтан, соны көмбе деп аталған. Соны енді қойдың сан етінен жасалады бұл. Соны сіздерге көрсетейін. Ұмытыла бастаған тағамдардың бірі. Міне, қойдың сан еті. Жаймаланған, тұздалған уже. Істеп маринад сіңімді болу үшін соны істеп жаймалаймыз. Содан бұны мынандай нәрселермен, мынандай ас көктермен. Маринад дегеніміз, бұны кәдімгі кәуапты маринадтағандай маринадтаймыз ба бұны? Иә, кәуапты. Оған не қажет көрсетсеңіз, көрермендеріміз біліп алса. Ас көк, пияз және міне ащы бұрыш, тәтті бұрыш. Және де қызанақ. Сосын кішкене уксус қосамыз, міне. Сосын тұз, бұрыш, жаңағыдай. Өзінің дәміне келтіретін нәрселер қосылады, оны да көре жатып айта жатармын қазір. Бұл қалай туралады? Қалай туралады? Бас толықтай. Бұл туралады міне, пиязды 3-ке, 4-ке бөліп. Және де сабағын алып тастаймыз. Үстіп бөліп, қызанақты да 3-4-ке бөліп. Үлкен-үлкен болып қалды бұл. Бұны қазір ана блендер деп аталады, енді соғыны қазір саламыз. Сол блендер арқылы бұны ұсатып аламыз. Негізі бұның ешқандай несі жоқ, зияны жоқ, ірі болғаны. Мынаның бәрін турап алдық. Бәрін турап алдық. Турап алдық. Және де міне өзімізге белгілі блендер деп аталады. Осыған саламыз бәрін. Осыған бәрін салып? Осыған бәрін салып. Блендер деп аталады. Блендерге ұсатып аламыз. Және де осыған маринадталады. Және де осы нені блендерден өткізіп алғаннан кейін, мынандай ыдыс саламыз да. Осы ыдысқа, үлкен ыдысқа салып, және де болып атса су құйып кішкене. Қара бұрыш, қызыл бұрыш, тұз. Сосын жаңа кинза деп аталады. Сол кинзаны саламыз кішкене. Кинзаның ұнтағын. Сөйтеміз де бұны осыған бір 3 сағатқа нетіп қоямыз. Бастырып. Неге сұйық қылғансыздар? Ол өйткені бұл еті қалың, сонда сіңімді болу үшін осындай қылдық. Енді барлық дәмдеуіштерін қосылып, етті соған матырып қоямыз. Қанша уақыт тұрған кезде ең бойына сол дәмдеуіштің барлығы сіңеді? 3-4 сағат. Көп тұрған сайын жақсы ол. Ең кем 3-4 сағат? 3-4 сағат ең кем. Енді бұл сіздер біз келет деген кезде дайындалып, алдын ала біреуін маринадтап қойдыңыздар. Енді маринадталып болды бұл, енді ол ары қарай жұмысы қандай болады? Бірден апарып жаңағы көмбемізге саламыз ба? Жоқ, оны міне терияки соус, сосын және міне не деп аталады жаңа? Уксус, слойлы соус. Үшеуін араластырып, және де оған тұз, Қытай тұзы және горчица қосылады болған. Соны уксус қоссаңыз болады кішкене. Сөйтіп бұны жағып алғанымыз жөн. Яғни бұл бір рет маринадталумен іс бітпейді. Екінші тағы да осындай дүниелермен тағы да маринадталады. Екінші маринаты бар осындай. Енді бұны қалай маринадтаймыз? Қазір бұны көлкіген судың арасында жатыр ғой. Бұны бүйтіп шығарамыз. Міне, өзіңіз көріп тұрғандай шығарамыз. Енді біз бұны өте ашты қылып қойсақ, мысалы, мына жаңағы горчицасын, жаңағы слойлы соусын бәрін
3-4 сағатқа батырып қоятын болсақ, бұнымыз өте ашшы болады. Сол себептен бұл жаңағыдай бойына сіңу, жаңа тұз бұрышы, жаңа қызанақ, аскөктер бойына сіңгеннен кейін. Екіншісі, мынау жаңа қатты ашшы болып кетпеу үшін жай слегка бетіне жағамыз бұны. Жеңілдетіп бетіне жағып шығамыз. Жеңілдетіп бетіне. Ана аштының қатты ашының бетін қайтарады мынау, иә? Иә, қатты ашының бетін қайтарады. Бұл енді қалай жағылады, бір тәпіштеп көрсетіп айтып берсеңіз. Бұны бүйтіп теріс қаратып аласыз. Бүйтіп мынаның бәрін ішіне түгел жағып шығамыз. Түгел жағып шығамыз. Қадірменді көрермендер, міне Нұржан бауырымыз көмбе еттің екінші қайтара маринаттаған түрін көрсетіп жатыр. Бірінші маринатталған етіміз, жаңағы ашты бұрыштарымыз бар, тәтті бұрыштарымыз бар, пияздарымыз бар деген сияқты сәл ашшы болып кететін болса, екінші маринат сол ашының өте ашылығын басып, бір дәмді, бір қалыпты деңгейге келтіреді екен. Енді бұл екінші қайтара маринатталғанымыз ұзақ тұрғызуымыз керек пе, әлде осы бір? Осы болады, сразу саламыз бар. Бірден сала береміз, иә? Бірден сала береміз. Естеріңізде болсын, бірінші маринатталған көкөністер мен бірінші маринатталған етімізді 5 сағатқа дейін, кемінде 3 сағатқа дейін жаңағы әрбір дәмдеуіштерін сіңдіріп дайындайтын болсаңыздар, ал екінші маринатты бұл жеңіл желпі бір рет жағасыз, бірден жағып болғаннан кейін бірден тағы да көмбеге апарып сала бересіз. Солай емес пе? Солай, солай. Енді аспаз болуда оңай шаруа емес. Бірақ енді бір қызығы, үлкен мейрамханалар болсын, дәмханалар болсын, көбінде әйел адамдардан гөрі бас аспаздар ер адамдар болып жатады. Соңғы қарағанда ер адамның тамағынан, қолынан шыққан тамақ дәмді болады ау деймін. Енді әркімнің өзінің желаниясы ғой, мына тұз бұрыш неден емес, мәселе оған көңіл аударып жаңағыдай. Өзің ықылас қойып, өзің жасасаң дәмді болады тамағың. Мына көк бұрыш, қызыл бұрыш, қызанақ, аскөк тен бөлек ықыластың да болғаны маңызды сонда. Ықыластың да болғаны маңызды. Осылай біз сан етімізге дәмдеуіштерін жағып дайындап болдық. Ал енді етімізді қақтайтын көмбеміздің жағдайын біліп алайық. Құрметті достар, мен дәл қазір осы қуырдақтың көкесі деп аталатын осы дәмханамызда көмбе етін жасап жатырмыз ғой. Ал енді осы дәмхананың ауласына шығып отырмын. Бұл жерде дәл қазір көмбеге от жағылып жатыр. Көмбе дегеніміз міне осы ыдыс, қыштан жасалған. Оған Мереке ағамыз қазір отын, шырпыларын салып дайындап жатыр. Аға, енді қанша уақыт болды мынаған от жаққаныңызға? Бұны қазір жарты сағаттай болды от жаққанымызға. Бұл бір сағат от жағып, әбден бұны қыздырып аламыз. Қыздырғанда мына іші өзі бәрі ағарады. Әбден аппақ болған кезде. Қазір енді қап-қара болып тұр. Әлі қап-қара болып тұр. Әбден сол ана қызған кезде ішінің бәрі аппақ болады түгел. Сол кезде бұны отты тоқтатамыз да, жаңа дайын өнімді санды, көмбе санды бұған салып пісіреміз. Енді бұны қандай отынмен жағасыз? Кез келген отын бола береме бұған? Бұны мүмкіншілігінше сол сексеуіл болса, сосын алмағаш, жеміс ағаштары болса, сол жақсы қызуын, бір жағынан қызуы болады, мықты, бір жағынан дәмі де, иісі де кішкене ерекше болады. Ерекше болады. Тамаққа сіңеді етке. Енді бұны сіз аптасына, күніне, болмаса айына қанша рет жасайсыз? Қанша рет от жағасыздар? Енді бұл тапсырыс беруіне байланысты, кейде күніне болады, кейде аптасына екі рет болады, кейде аптасына бір рет болады. Енді бұл тағамның, енді көмбе ет дейміз ғой, ерекшелігі неде? Енді кезінде бабаларымыз жерге қазып жасаған дейді, енді қазір мынандай түрін көріп жатырмыз. Бұл енді қыштан жасалған менің білімше, иә? Кәдімгі балшықтан жасалған. Енді бұның ерекшелігі қандай, бұрын қандай болған, соны бір айтып берсеңіз. Енді бізден сіз жақсы білесіз ғой. Ата бабаларымыз жерді қазып, сол жерге отты әбден жағып, жаңа қызуы әбден сіңген кезде сол ішіне өніміз, жаңа қойдың санын салып, дәмдеуіштермен дәмдеп салып, соны бір үстін белгілі бір уақыт жауып, пісіріп сөйтіп жеген. Енді қазір мынау заманауи біздің қаладың ортасында болғаннан кейін онда жерді қазып жасауға мүмкіншілік жоқ бұл жерде. Сондықтан мынау заманауи үлгі, жаңа қыштан жасалған дайын тандыр. Осыны біз алдық. Иә. Енді осыған осындай от жағып, қазір осыған дайындап жатырмыз. Өзіңіз осы салада жүргеніңізге қанша болды аға?
Осы қуырдақтың көкесі мынау Алматыда ашылғалы осы жерге келіп осы жердегі жұмыс жасап жатқан жігіттер ұсыныс бергеннен кейін осыған келгенім сол 4 ай 5 ай уақыт болып қалды. Енді өзіңіз осы ұлттық тағамдарды бұрыннан пісіресіз ба әлде осында келіп үйрендіңіз ба? Өзге тағамдардан ерекшелігі бар ма біздің тағамдардың? Өзге тағамдардың ерекшелігі бұл отқа пісіріледі. Ешқандай жаңа майға ештеңе қосылмайды. Бұл қызуға қызуға пісірілетін тамақ болғаннан кейін бұның бір басқа өзге тамақтардан ерекшелігі сол. Бұны әбден сол қызуға, қызудың ішінде тұрып, от әбден сөнгеннен кейін тек қызуына пісіреді. Егер бұның ішінде жалын от жанып тұрса, ол жанып кетеді. Енді мына қазір ағаштарды салып отты жағып жатырмыз, иә? Енді ағаштардың шоғы қалады ғой. Шоғы қалады. Сол шоғына пісе ме әлде шоғын не істейсіздер? Сол шоғы енді әбден кішкене азайған кезде, шоғы азайған кезде жаңағы бұл от жанып-жанып мынаның денесіне әбден бойына сіңеді ғой. Сіңеді қызуы. Сол әбден анау қызу азайғаннан кейін мына қызу ішке ұрады. Ішке ұрып, анау етті сол жан-жағынан ұрып пісіреді. Енді етті салған кезде қанша уақыт тұрады оның ішінде? Енді жас қозылар болса 45 минутта піседі. Енді сәл үлкендеу орташа қой болса 1 сағат 15 минутта дайын болады. Енді бұйыртса, қазір мынау біздің көмбеміз, тандырымыз қызатын болса, жаңағы біздің дайындаған өніміз, етімізді алып келеміз де. Саламыз бұйыртса, иә? Енді қазір біз көмбемізді қыздырып дайындап жатырмыз. Берек ағамыз әбден осы тандырдың қызуының қандай болатынын өз деңгейінде қызуы үшін барын салып жатыр. Енді машықтанған өз ісін біледі. Қаншалық отын салу керек, қай уақытта қызады, қызған кезде қандай белгілер бар, бәрін біліп алған. Міне, қазір шырпыларын салып жатыр. Үлкен-үлкен кесек ағаштарды да салады. Енді қызсын, содан кейін өздеріңізге көрсетеміз. Қойымыздың маринатталған дейміз ғой, дәмдеуіштері қосылып, әбден бабына келген етімізді салып, бұйыртса пісіреміз. Сосын сіздерге көрсетеміз көрермендер. Көмбеге салынған отын лапылдап жанып жатыр. Кепкен ағашқа от тисе болғаны қағашша жанатыны белгілі. Ал ыстық жалыны мынадай тандыр ошақты сүт пісірілім уақыттың ішінде қыздырып жібереді. Қызған тандырдың бір белгісі іші әппақ кейіпкен еді. Ал енді бұл тамағымыз енді дайын болып қалған сияқты маринаттарының барлығы. Енді бұны не істейміз? Ары қарай көмбеге салайық енді. Көмбемізде қызып дайын болып қалған шығар? Көмбемізде қызып дайын болып қалды. Енді осыны апарып салайық соны. Міне сонымен сан етімізде дайын. Тандырымызда қызып өз бабында тұр. Ендігі кезек етімізді тандырға салып, балбырап пісуін сабырмен күту. Құрметті көрермендер, міне біздің көмбеміз қызып дайын тұр екен. Жаңағы біздің маринаттап болған, қазанға салуға дайын болған етімізді алып келдік міне. Нұрекен, қазір осыны салайық. Қазанның, мына көмбемнің бабы қалай екен? Нұрекен, қызып тұр екен, жақсы болып тұр. Дайын екен? Аха, енді осыны салайық. Салайық енді бұйыртса. Қалай қаратып саламыз? Осылай қаратып. Енді арнайы темірлері бар қазіргі көмбелердің. Міне, енді қақпағын жабамыз бүйтіп крышкасын. Қақпағының өзі байқап тұрсыздар ма, екі бөліктен тұрады. Бірінші бөлігі үлкен, енді мына бөлігі. Міне, етімізді салдық. Бүгінгі көмбе етіміз қалай дайын болады екен? Қанша минуттан кейін піседі? 1 сағаттан аса. 1 сағаттан асқаннан кейін бұйыртса, осы көмбеміздегі етті қандай піскенін алып баға береміз бұйыртса. Ал ой болса, біз енді күтейік. Көмбе етіміздің піскен. Күтейік. Ет тандырға салынғаннан кейін 1 жарым сағаттай уақыт ішінде тандырдың бойына жинаған ыстық лебіне піседі. Кезінде бабаларымыз бұл тағам түрін мал бағып жүргенде пісіріп жейтін болған. Немесе көшпелі қазақ қоныс аударып баратын жеріне алдын ала барлаушыларды жіберген. Сол барлаушылар нақты тұрақтайтын мекенде белгілегеннен кейін ыңғайлы бір жерде дөңгелектеп қазып, жақсылап отын жағып алып, кейін етті салып үстін жауып бастырып кететін болған. Көш келіп орналасып болғаннан кейін бастырылған етті ашып, мәре сәре болып жейтін. Міне сол етті бүгінде осындай дайын тандырларда пісіреді. Дайындалуы мен пісірілуі ерекше болғандықтан да дәмі тіл үйіреді. Міне көмбе етіміз де дайын болды.